Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге мынандай повязка тоқитын боламыз. Крючокпен және мынандай узорлы. Тез тоқылады. Жарты матап жіп кетеді. Ондай болса, тоқуға кірісейік. Бізге керекті дүниелер жіп. Менде Ализе Лана Голд классик жібі. Крючок. Үшінші размерлі крючокпен тоқиын деп отырмын. Қайшы және сантиметрлік лента керек. Енді жұмысымызға кірісейік. Ең бірінші біздер воздушный петля алып аламыз. Егер де бастапқы тоқуларды білмейтін болсаңыздар, ссылка қалдырып кетемін. Сол бойынша қарап тоқып үйренулеріңізге болады. Және менің видеомды қарамас бұрын, міндетті де лайк басып, комментарий қалдырып, подписация етуді ұмытпаңыздар. Воздушный петля алып аламыз. 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13. Оны мына жіп кішкене шінішке болғандықтан тағы бір 2, 3, 16, 16 петля алдым. Сосын тағы да бір петля подъемы көтеріп аламын, яғни 17. Бұл 17-ші петляға тоқымаймыз, бірден отырған біздің 16-ші петлядан бастап тоқимыз. Қарапайым столбик без накидамен бірінші қатарды тоқып шығамыз. Міне соңғы петляға келіп жеттім. Соңғы петляны тоқимыз да. Келесі қатарға өту үшін бір воздушный петля алып аламыз, петля подъемы. Енді осы қатардан бастап біздің тоқымамыз өзгереді. Яғни, мына тұрған петлядан бастап тоқимыз ғой. Содан мына тұрған міне біздің воздушный петлямыз тұрған жерден бастап бір петля кигізіп аламыз ғой. Бұны тоқымаймыз, сосын бірінші тұрған петляны алып,
Мінекей мен өзімнің тоқмамды толықтай тоқып бітірдім. Енді қазір өлшеп көреміз. 52 сантиметрді көрсетіп тұр. Бұл шарайды 54-56 размерге дейін созылады біздің тоқмамыз. Енді өткен сабақта да өткенде повязканы тігу барысына өтеміз. Жібімнің соңын кішкене үлкен қылып кесіп аламын да. Мына жерде жібімнің соңын аяқтап. Бұнда алды арты жоқ. Бәрібір де тегіс және де енін өлшеп жіберейін. Енді бізде 11,5 сантиметр болған екен. Енді мына алдыңғы жағын былай етіп екеуін бірге бүктеп аламыз. Сосын бір-біріне кигіземіз. Олай кигізіп трикотаж заттарға арналған инемен болмаса қарапайым инемен тігуге де болады. Немесе крючокпен біріктіруге болады. Мен сияқты қазір көрсетемін сіздерге. Крючокпен кішкене бір размерді крючокты аламыз. Мен кішкене размерді крючокты алдым. Енді басынан бастап былай тіккен сияқты алып мына барлық тұрған 4 тоқмадан өткіземіз де. Әрбір петлесі инеме тіккен құсап былай жіптерді шығарып отырамыз. Асықпай мұқият осылай тігіп шығамыз. Узор өте әдемі болып шығады және оңай. 40 минуттай уақытым кетті. Тез тоқылады. Сериал қарап отырып, тоқ тастауға болады. Болмаса бір фильм қарап. Өте оңай болып тұрады және әрі әдемі тұрады басты тығыз болып. Осылай өздеріңізге көктем мезгіліне тоқ алсаңыздар болады. Мінекей. Бұндағы шоп білінбейді, мүлдім. Осылай етіп тіккен құсап істесеңіздер, өте әдемі болады. Мен аяқтадым. Арта жіптерді кесіп, барлығын бүйтіп жасырып қоямыз.
Üçten aşkanda dörgü yok ekan. Osı jerden bu jerde bir jerde ilip tokup ketem. Ата жипті қиып, міндетті түрде жасырамыз. Мынандай әдемі повязка болып шықты. Арт жағы мүлдем білінбейді. Осылай етіп сіздерді өздеріңізге тоқып алыңыздар. Мінекей толықтай дайын күйінде. Көріп отырғандарыңыздай узоры өте әдемі, және баста да әдемі тұрады, былай қарай созылады. Сіздерде менімен бірге тоқып, үйренсеңіздер болады, өте жеңіл, крючокпен тез тоқылады. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше, сау саламатта болыңыздар.